Сәлеметсіз бе, құрметті оқушылар, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі тақырыбымыз Эйлер Вен диаграммасы. Эйлер Вен диаграммасы деген не ол? Бізде шеңбер, мысалға, бір адамдар, мысалға, мынандай шеңбер құрастырамыз, екеу, немесе үшеу. Осы мысал үшін бір адам телевизор сатып алады, бір адам холдинг сатып алады. Мысалы, кейбір адамдар холдингте и телевизор сатып алуға болуы мүмкін. Сол кезде осылай есептерді мына түрдегі есептерімізді осы Эйлер Вен диаграммасымен шығарсақ жеңіл және оңай болады. Ал кеттік, қараңыздар. Есептің барысымен шығарып кете береміз, сразу өздеріңіз түсініп кете бересіздер. Жақсы ма? Бір аптада дүкеннен 19 адам теледидар. Біздің бір қателігіміз қалай болады? Мысалы, осылай екеуін сызамыздаған теледидар дейміз, мына жерге мұзатқыш дейміз дағын. Теледидар 19 дейміз, біз мына жерге 19 жазып қоямыз. Осылай жасап бізде қате болады. Осылай жасамаңыздар, иә. Аспай толық оқыңыздар, бір шетін жазыңыздар, теледидар 19 жаздық, мұзатқыш 18 жаздық, олардың 9-ы мұзатқышта теледидарда екеуін алған. Теледидар, мұзатқыш екеуін алған неше адам? 9 адам. Неше адам теледидар ғана, тек қана теледидар сатып алған адамдардың санын сұрап жатыр. Осы жерде біз не істейміз? Сызды, иә? Енді қараңыздар, мына жерде теледидар, мына жерде мұзатқыш. Тек теледидар мен мұзатқыш екі осы ортада, мына жерден бастаймыз. Жазған кезде осы жерден бастаймыз, иә? Екеуінде тестісі бізде қанша болды? 9. Міне, 9. Сонда теледидар жалпы 19 ғой. Мына жерде уже 9 уже тұр. Өйткені мына шеңбердің ішіндегі барлық теледидар деген сөз. Мына жерде не болады? 10 болады. Мұзатқыш бізде 18, мына жерде 9 уже жазды, мына жерде 9. Өйткені мынау мұзатқышқа да тиісті, иә? Сол кезде жалпы енді тек қана теледидар сатып алған адам саны ол 10. Енді бізде мынандай амалдар бар. Мысалға, мынау А жиыны, мынау Б жиыны, иә? Жиынды білеміз ғой. Жиынның ішінде элементтер болады, ол элементтердің ортақ қасиеті бар, иә? Ол жерде бізде не бар? Бірігу деген бар, иә? Мынандай болады, несі? Бірігу. Ол не? Бірігу. Екеуін не істейміз? Біріктіреміз. Бірігу. Полны толықтай былайын аламыз. Міне. Ал енді бізде не бар тағы? Екі жиын қиылысуы мүмкін, иә? Біз білеміз, мысалы, екі жол қиылысқан жол болса, былай мына жерде ғана қиылысқан жері, иә? Сол сияқты екеуінің бір-бірінің үстіне түскен жері қиылысу бізде мынандай туннель сияқты болады, мынандай мост сияқты ма? Бұл не? Қиылысу. Қиылысу. Ол ортасы. Мына жерде болады қиылысу. Одан кейін тағы бізде не бар? Азайту бар, иә? Жиыннан жиын азайтуға болады. Оны біз былай белгілейміз, міне. Біз А-дан бұны азайту. А-дан азайтамыз бұны. Ол деген А деген мына шеңбер ғой, мына жер. Бұның тұрған жерін толықтай алып тастай, мына жерді алып тастаса тек қана мына жер ғана қалады, иә? Мына жер ғана қалады. Міне. Бұл деген сөз тек қана А деген сөз ғой. Немесе наоборот, мен Б-дан А-ны азайтуым мүмкін, иә? Б-дан Б-дан А-ны, А-ны тұрған жерін алып тастай, сол кезде болады. Мына жер ғана қалады, иә? Міне. Сол кезде ол Б азайту А деген сөз, иә? Енді қараңыздар, жиынның ішінде ішкі жиын деген болуы мүмкін. Мысалы, мына жерде А жиыны бар, оның ішінде мынандай Б жиыны бар. Сонда Б дегеніміз ол тиісті неге? А-ға. Мынау деген тиісті деген сөз. Тиісті деген сөз. Енді бізде мынандай бар. С, А, ол тең мынаның жиынның ішіндегі элементтер. Элементтер, мысалы, 1 деген сан, 2 деген сан, 3 деген сан. Немесе S тең, A ол тең 4, ол жерде 4 элемент бар деген сөз. Түсінікті, жалпы мына жерді тіптерімізді жақсылап жазып аламыз. Біз арғы есепке кеттік.
Анкеттік балалар. Сыныптағы оқушылар 18-і араб, 16-сы түрік тілін үйренеді. Осы, значит, бізде дейсідік, толық оқимыз. Толық алдымен оқимыз. Мына 18, мына сөздердің жазып аламыз бір шетке. Сон араб бізде 18, түрік тілін үйренетіндер 16. Осы оқушылардың 7-сі араб және түрік. Арабты да, түрікті де үйренеді. Ол 7 оқушы. Сыныпта барлық оқушылар санын тап. Сыныптағы барлық оқушының саны керек маған. Мына жерде араб, мына жерде түрік екеуінде үйренетіні. 7-ді ортадан бастаймыз. 7. Иә? Араб жалпы 18 ғой. 7-сі мына жерге жаздық. Значит, мына жерде 11. Түрік общий 16. Мына жерде 7. Значит, 9. Ал бізде сыныптағы барлық оқушы 11-ді, 7-ні, 9-ді қоссам не болады? 27. Класта 27 оқушы бар екен. Түсінікті, иә? Кеттік ары қарай. Туристік компания қызметкерлерінің 15 ағылшын тілі. Не істейміз? Жазамыз бір шетке, асықпаймыз. Ағылшын неше? 15. 12-сі неміс? Неміс 12. 13-і француз. Француз 13. Олардың 4-еуі ағылшын және француз. Ағылшын, француз 4-еу. 5-еуі ағылшын неміс? Ағылшын неміс 5-еу. Ал 3-еуі 3 тілді қатар біледі. Ағылшын да, неміс те, француз да ол не? 3-еу. Компания тек ағылшын тілін білетін қызметкер. Тек қана ағылшын. Біз жерде не бар? 3 шеңберсіз аламыз, иә? Солай ғой, өйткені бізде не бар? Ағылшын бар, неміс бар, одан кейін француз бар. Ағылшын, неміс, француз. Ортадан бастаймыз. Мына жерден бастаймыз. Ортадан. Ағылшын, неміс, француз жалпы не? Үшеу, иә? Міне кетті. Енді ағылшын мен неміс бірге екеу. Міне мына жер ғой, мына жер. Міне ағылшынның не шеңбері, мына немістің шеңбері. Екеуі қиылысқан жер мына жер. Міне екеуінде де тесті ол 5. Мына 3 тұр ғой. Мына жерде 2 деген сөз, иә? Ағылшын мен француз 4. Мына жер ғой ол. Міне ағылшын мына жер, мына жерде француз, екеуінің қиылысқан жері мына жер. Ол 4 болу керек. Мына 3 тұр, мына жерде 1. иә? Жалпы ағылшындар 15 қой менде. Мына жерге 2, 3, 9, 5, 6, мына жерде 9 болды, иә? Сұрақ қараңыздар, тек ағылшын тілінде. Мына жер ол тек ағылшын. Ол неше екен? 9 екен. Түсінікті, иә, балалар? Ары қарай кеттік. Ары қарай кеттік. Қалаға келген 42 туристтің, бізге неше турист келіпті? 42 турист келіпті. Осында есептерді обязательно шетіне жазып аламыз. Оқимыз, жазамыз. До конца оқимыз, асықпаймыз. 17 театр. Туристің театр. Театр. Неше? 17. Музей 29. Музейге 29. Ал театрға да, музейге де 13-і. Театрға да барған, музейге де барған 13-і. Қалған туристер футболға барды. Қалған, еще одан қалыпты қалғандары футболға барған. Футболға барған туристер нешесі? Футболға барғанды сұрап тұр, неше? Қалғаны футбол ғой. Сол футболға неше турист барған, соны бізден сұрап тұр. Окей. Міне музей театр. Мына жерде 3-ші бар екен деп, 3-ші сіз баңыздар футболын бізге. Мына 2-ші де футболда, общийден, мына алып тұрсам де, неше футбол шығады ғой, иә? Театр, музей. Театрға да, музейге де 13. 13-ті ортаға жазам. Театрға 17, 13 тұр, значит, 4. Музей жалпы 29, мына жерде 13 тұр, мына жерде 16. Сонда театр, музейге барғандар санын таба аламын ғой. 4-ке 16, 20, 33. Сонда 30 оқушы не театрға, не музейге, немесе екеуіне де барған. Жалпы олар 33. Міне неше турист келді? 42. Сонда 9 туристі менде тек қана футболға барған, иә? Сонда жалпы 42 турист келді, 33-і не музей, не театр, немесе екеуіне де барды, 33-і. Сонда 9-ы футболға барды. Түсінікті, иә? Кеттік келесі балалар. Дәптерге асықпай жазып алып түсіріп аламыз. Сыныпта 37 оқушы бар. Жақсы. Оқушы саны бізде 37. Жақсы. Олардың 20-сы вокал.
Vakaf 20'si, bilgi 15'i, GTO 2'ni de, vakafa da bilgi de, GTO. Bu sınıfta 2 üyürümege de katıspaytın oğuşu sanı kança. Nasıl, vakafa da barmaytın oğuşu bar eken, sosun bilgi de barmaytın oğuşu bar eken. Soluları neşe, son sorudur de. Vakal, B, ortadan bastayım. Kajerden bastayım? Ortadan. Vakal men B ol neşe? 7. Vakalın özü 20. Sonunda 7 yazdık 13. B 15. 7 yazdık 8. 28. 28 okuşu ne vakalga, ne B'ge, ne mesi 2'nde katsat. Çalpı sınıfta neşe okuşu? 37 okuşu. Sonunda 9 okuşu eş kayda barmaydı kelim. Vakalga da barmaydı, B'ge de barmaydı. Opşum jalqau. At kettik. Sınıfta 30 okuşu var. Okuşu sanı neşe? 30. Jaqsı. Olar 22 sporttuq üyirmege. 22 sporttuq üyirmege. Sport 22. 11 bi. Bi'ge 11. 4-ü 2 üyirmege qatıspaydı. 4-ü eş qayda barmaydı. Eş qayda barmaydı. Eş qayda barmaydı degen söz mana şeңберin içine kirmeydi olar. Biz şeңберin içine biz baratındar jazamız qoy. Значит, 4 еш қайда бармаса, значит, мына жерде 26 болу керек, е? Мына жерде не болу керек? 26 болу керек. Өйткені 4 еш қайда бармайды. Сөйтіп, е? Енді 2 үйірмеге. Мына жерде сұрап тұр ғой, 2 үйірме деген не? Мына жерде спорт, мына жерде би. Сонда 2 үйірмеге де ол мына жерде сұрап тұр. Енді қараңыздар, егер осы жерде сұрап тұрса, мына спорттың жалпы санын B'nin jalpı sanın qosamındağın obşi 26'dan azaytam. Süngtü mü? Qaytadan qarañızlar. Mına ortan tabu üçin, mına jerde tabu üçin, mınanın jalpı sanın, mınanı toluqtay, mınanı toluqtay qosıp, sosun jalpı san 26'dan azaytam. 26'dan azaytam. 22'ye 19, 33. 33'ten azaytam 26'ın ne bolat? 7 bolat, e? Sonda sportqa da, B'ge de qatsatın mende 7 okuşu var eken. Sonda ortanı tabu üçin sporttan jalpı sanın, B'den jalpı sanın qosıp, osıdan azaytamız okuşlar sanı 26'a qatsatın okuşu azaytamız. Al kettik kelesi. Sınıfta 27 bala qazaqşa jaqsı biledi. 20 бала орысша да. Орысша. Значит, бізде қазақша жақсы білетіндер 25, орысша жақсы білетіндер 18. Так, 18. 20 орысша, ал 18. Так, 20 оқушы ойбай. Орысша 22 ғой. Қазақша білетіндер 25, орысша білетіндер 20 жақсы білетіндер, ал 18 бала орысша да қазақша сөйлейді. Орысша да, қазақша да 18 бала сөйлейді. Сыныпта барлығы неше оқушы? Жақсы. Қазақша жақсы білетіндер, орысша жақсы білетіндер. Екеуін ортадан басаймыз, е, ол 18 жазды. Тек қана қазақша 25, сонда мына 7 қалады. Орысша 20, мына 18, мына 2. Жалпы санын несін табу үшін мына барлығын несін қосам? Қоссам мына 2 20, 27. Сонда класста неше оқушы бар екен? 27 оқушы бар екен. Так, арары кеттік оқушылар. Шашқан жоқпыз ғой, е? Ал кеттік. Астанаға 90 турист келген. Турист саны жалпы 90 келді. Жақсы. Олар 22-сі қазақ тілін. Қазақ тілін 52-сі. 49-ы орыс тілін. Орыс тілін 49-ы. 20 турист 2 тілді де білмейді. Қазақ тілді де, орыс тілді де білмейді. Олар неше? 20. Туристер неше екі тілді біледі дейді. Енді жалпы саннан білмейді. Мына жерге бізге шеңберді ішінде болу білетіндер болады. Қазақтан білетіндер және орыстан білетіндер. Ал мына білмейтіндерді мынадан 90-нан шығарып тастайын. Сонда ол 70 деген сөз. Түсінікті, иә? Бізден не сұрап тұр? Екі тілді де білетіндер. Мына жерде сұрап тұр. Біз айттық жаңа ортаны сұрап тұрса біз не істейміз? Қазақ тілін жалпы санын, мына орыс санын жалпы санын қосып, мынадан азайтамыз, е? Мынаны азайтамыз, мынаны азайтамыз, 70 азайтамыз. Мына екеуін қоссам, 52-ні 49-ға қоссам, 100
1, ya? Yani 101 de ben 70 desem 31. Onda 31 okuşu, 31 turist Kazak tilinde, orıs tilinde nisede biledi eken. Çünkü ya balalar, ketik ar qaray. Sınıfta 40 okuşu var. Okuşsa neşe eken? 40. Olardan dombıra. Dombıra 25. 17'si B. B 17. 7 bal 2 үйірме қаспайды. Ешқандай домбыраға да беге де бармайтын неше оқушы? 7 оқушы бармайтындар. Осы 2 үйірмеге қатыспайтын бала саны қанша еді? 7 оқушы 2 үйірмеге қатса да, мына жерде қатса деген ғой. Домбыраға да беге де 7 оқушы қатса деген. Ал енді мына домбыра, мына би 2 үйірме баратын 7 ортаға жазсам, домбыра 25 18 қалады, иә? Дұрыс па, 18 қалады. Би 17 нөл 10 қалады. Onda jalpı bige nemese dombıra baratındar sanı 25 35. Solay qoy. Jalpı sanı mende 40 qoy oquşlar. 40 oquşı var, 35-i ne bige barat, ne dombıra. Значит, 5 oquşı eş qayda barmaydı. Eş qayda barmaydı 5 oquşı. Tüsünükte, ya balalar? Qiyin emes. Endi soñğı esebimiz 10-şı esep. Sınıfta oquşlar sanı 15-i Sınıfta oquşlardın 15'i ən üyirmesine ənge barat eken 15'i 14'i bi bi'ge barat eken 14'i 13'i xor xorğa barat eken 13'i 6'sı bi men xor bi'gen xor 6'u 4'i 3 üyirmeye qasat xorğa da bi'ge de ənge de neşe oquşu 4 oquşu qatsa eken sınıfta bar neşe oquşu bizde ne значит bizde 3 şeңбер bar ya mınandай ən bi xor 3 үйірмеге баратын ол 4. Мына жерге 4 жазам. Хор мен би. Хор мен би жалпы 6-ның жерде 2 деген сөз, иә? Солай ғой. Так, ары қарай. Бізде 13-і, 14-і би. Мына жерде жалпы не болу керек? 14 болу керек. 14 болу керек. 13-ші хор. Мына жерім енді не болу керек? 13 болу керек. Сонда мына жерім 6 кетті ғой, иә? 6-ы би мен хор. Би мен хор 6-ы міне, 6-ын жаздық. Мына есепте бірдеңе қатып кеткен сияқты. Балалар. Жалпы мына жерім 15 болса, мына жерім 14 болса, мына жерім 13 болса. Мына жерде тағы бізде қалып кеткен нәрсе не? Ән мен биге баратындар саны және ән мен хорға баратындар саны қалып қойыпты. Ал өзіміз ойдан жаза салайық онда, иә? Ән мен биге баратындар саны бізге қалайық 6 деп, жай 7 деп алайық. Ән мен хорға баратындар санына 8 деп алайық. Кеттік, сонда ән мен биге, ән мен би дегеніміз мына жер, ән мен би 7 болса мына жер 3 болады. Ән мен хор мына жер менде болады 8 болады 4 болады. Әнім общий 15 қой, мына жерде 8, 11, мына жерде 4 деген сөз. Би жалпы 14 қой, мына жерде 7, 9, 9 болса 5 деген сөз, иә? 14 болу үшін. Хорым жалпы 13 қой. Мына жерде 8 10, мына жерде 3. Енді бізде сыныптағы жалпы оқушы саны. Мына толықтай сандар қолып шығамыз. 7 12, иә? Солай ғой. 7 12, мына жерде 8 20, 22 25. Сонда сыныпта 25 оқушы бар екен. Міне. Мына екі бізде ақпарат қалып қойыпты. Техника ақылары байланысты. Ал жақсы балалар, осыны бүгін аяқталды. Видеоны соңына дейін жақсылап қарап, түсініп, дәптеріңізге жазып алыңыздар. Сақтығыңызды қойыңыздар. Жақсы, бай-бай.